12-ші тамызда Жайрем комбинатында жергілікті және шетелдік жұмысшылар жанжалдасып қалған. Салдарынан бірнеше адам жарақат алған. Дауға шетелдік жұмысшының жалаңаш қыздың суретін әлеуметтік желіге жүктеуі себеп болған. Бұл туралы Азаттыққа атын атамауды өтінген тұрғындардың бірі айтты. Осы оқиғаға байланысты журналистер қойған сұраққа үкімет отырысына келген ішкі істер және еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлері жүре жауап берді. Оны мен қазір айтайын, қазір ояқты әкім, департамент полицияның бастығы сұрақты жәремде, қазір анықтап жатыр, бәрін одан кейін 2-3 сағатта ақпарат береді. Жәремдегі мәселенің алғаш себебі белгілі ме? Мен оны қазір белгісіз айтып отырмын ғой, мен оны таңертең естіген жоқпын. Тапсырма берілді, қазір біздің мамандар жергілікті әкімшілікпен бірге жұмыс істеп жатыр. Ресми мәліметке қарағанда Қарағанды облысының басшылығы кен орнында жұмысшылармен кездесіп, жағдай реттелген. Сарапшылар мұндай оқиға қайталанбау үшін Қазақстан үкіметі шетелдік компаниялармен келісімшарт жасағанда, бірінші кезекте жергілікті жұмысшылардың мүддесін ойлау керек дейді. Жергілікті халықтың әлеуметтік экономикалық жағдайын көтеріп, олардың машықтарын көтеріп, олардың адам индексін дамыту ол сол кәсіпорындардың бір үлкен бір мүддесі басым бағыты болу керек. Осы мәселені түсінбегенше менің ойымша осындай жаңағы әртүрлі жағдайлар Қазақстанда болып тұруы ықтимал. 29 маусымда Атырау облысындағы Теңіз кентінде мұнайшылар арасында жанжал шығып, шетелдік жұмысшылар соққыға жығылған. Ол кезде де кен орнында жұмыс істейтін шетел азаматы әлеуметтік желіге сурет жариялаған. Өркен Жайымерген, Тимур Айтмұхамбетов, Азат Ньюс.